Президент дүниежүзілік экономикалық форумның негізін қалаушы, әрі атқарушы директоры Клаус Швабпен кездесті. Тараптар Қазақстан мен дүниежүзілік экономикалық форум арасындағы ынтымақтастықты дамыту жайын сөз етіп, қазіргі заманның өзекті сын-қатерлерімен үрдістері туралы пікір алмасты. Мемлекет басшысы дүниежүзілік экономикалық форумның Астана халықаралық қаржы орталығымен табысты ынтымақтастығы туралы айтты. Клаус Шваб болса, президенті келесі жылы қаңтарда Давоста өтетін дүниежүзілік экономикалық форумға қатысуға шақырды. Сонымен қатар елімізде Қасым Жомарт Тоқаевтың басшылығымен жүзеге асырылып жатқан саяси және экономикалық реформаларды жоғары бағалады. Президенттің жұмыс кестесі өте тығыз екенін айтты Қасым Жомарт Тоқаев, ақштың USAID халықаралық даму агенттігінің әкімшісі Саманта Пауэрмен де кездесті. Диалог кезінде саладағы түрлі жобаларды жүзеге асыруға баса мән беріліп, Қазақстан мен Америка арасындағы ынтымақтастық мәселелері талқыланды. Әйгілі General Electric International Markets елімізге медициналық жабдықтар өндірісін көшірген етті. Атап айтқанда, ультрадыбыстық зерттеу мен компьютерлік томограф аппараттарын шығаратын жаңа өндірістік желініске қосу жоспарланып отыр. Мұны Нью-Йоркте мемлекет басшысымен кездесуде компанияның аға вице-президенті Набиль Хабыев айтты. Ал Exxon Mobil корпорациясының аға вице-президенті Нил Чапманмен кездесуде еліміздің көмірсутек секторында бірқатар жобаны іске асыру барысы талқыланды. Тараптар қашаған кен орнында толық ауқымды өндірісті қайта бастау мерзімінде сөз етті. Қасым Жомарт Тоқаев Франклин Темплтон жаһандық инвестициялық фирмасының бас директоры Дженни Джонсонмен де кездесті. Әңгіме барысында біздің елде бірлескен жобаларды іске асырудың мүмкіндіктері қарастырылды. Сондай-ақ әлемдік экономика мен қаржы нарықтарының одан әрі дамуы жөнінде пікір алмасты. Франклин Темплтон 1,5 триллион долларлық активке ие жаһандық инвестициялық компания.